Ассаламу алейкум. Эфирде бірінші Қарағанды арнасының жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Новодолинка елді мекенінің тұрғындары үрейленіп отыр. Өйткені екі қабатты үйдегі электр сымының тозығы жетіп, адам өміріне қауіп төндіріп тұр. Қарағандыда қоғамдық көлік тасымалы жергілікті жұртшылықтың жүйкесін жұқартып бітті. Автобустардың жүріс аралығы өте үлкен, кондукторлары дөрекі. Қарағанды әуежайында жолаушы бостыңға ұшуды пышақ қолданып талап еткен. Аэропорт қызметкерлерінен шетелге жеке ұшақпен жеткізуді сұраған азаматтың жасы 30-ға да толмаған. Новодолинка елді мекенінің тұрғындары үрейленіп отыр. Өйткені екі қабатты үйдегі электр сымының тозығы жетіп, адам өміріне қауіп төндіріп тұр. Әсіресе жаңбырлы күндері қорқынышты дейді көпшілік. Жауапты мекемелерден үміт үзген халық арнамызға мұңдарын шағып отыр. Үзілген электр сымының мәселесімен талай рет әкімдікке де барған тұрғындар жанайқайымызды тыңдайтын құлақ жоқ деп наразы. Балаларын далаға қорқынышпен жіберетін халық сымның үзілуіне азақ қалды дейді. Ал жағдайды біле тұра шешуге асықпаған жауаптылар өз ақшаларына жөндендер деп шығарып салады сөздерінше. Бізде болды мына рукада, қатты жел болды ғой. Сонда үзілді. Соның өзіне біз звондап, күн жауын жауып отыр мына жерде. А біреу, если балалар жүгіріп шықса, қайдан білесің? Тоққа түсіпті, бітті. Қайырламыз балада. Онсызда ауыз суға жармаған тұрғындар апатты күйге айналған екі қабатты үйді де өз қалталарына жөндеп жатыр. Өйткені әкімшілік өкілдері тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасымен реттеуге келмейді деп шешкен. Сондықтан жұмыстарға әр пәтер иесі 14 мыңнан шығарыпты. Еще в прошлом, позапрошлом году была Захарова здесь. И она сказала нашей электрике, провод был этим оголенный, ветром порвало провод было. Адам өміріне қауіп төндіретін сымның кесірінен осыдан бір ай бұрын ғана төтенше жағдайда болыпты. Шатырлары өртенген үйдің халқы сонда да қарасын ешкім көрсетпеді дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда қоғамдық көлік тасымалы жергілікті жұртшылықтың жүйкесін жұқартып бітті. Автобустардың жүріс аралығы өте үлкен, кондукторлары дөрекі. Көк түтіндерін будақтатқан көліктер бір-бірімен жарысады. Жолдарды жапқан кептеліс пен тозығы жеткен аялдамалар. Мегаполисте қордаланған көлік мәселелері жайында Меруерт Балкеева мәлімдейді. Атқамінерлер бас қосқан алқалы жиында біраз мәселе талқыға салынды. Қаладағы қоғамдық көліктердің сапасы сын көтермейді. Олар белгіленген уақытпен емес, өздері қалауы бойынша жүреді. Әдетте уақыт аралығына сай жүруге тиісті қоғамдық көлікті жұрт жан-жағына жалтақтай қарап ұзақ күтеді. Кешіккен көліктің салдарынан аялдама адамға лық толып, бір автобусқа сыйысу мүмкін емес жағдайлар жиі орын алады. Шынын айту керек, бұл мәселеге аса қатты мән берудің қажеті жоқ. Бар мақсат қызмет көрсету сапасын жақсарту болып тұр. Себебі қоғамдық көлікке мінген әрбір жолаушы өзін жақсы ұстау керек, және өзіне көрсетілген қызмет үшін жолақы төлеуі қажет. Жергілікті билік болса, жолаушылар тасымалындағы қоғамдық көліктердің жол жүру тәртібі мен қызметкерлердің мәдени этикасын бір жақты қыламыз деп уәде беріп отыр. Ал жүргізушілер мен кондукторлардың киімі бірыңғай формада болулары керек дегендерге автопарк басшылығының өкілдері бұл мәселені шешеміз деп жауап берді. Біз формаларды сатып алдық, бірақ ол жаздық. Қазір біз қызметкерлердің қысқы және күзгі кезеңдердегі киім мәселесін қарастырып жатырмыз. Әрине, мұны міндет түрде шешеміз. Бір айта кетер жай, жүргізушілерге екі форма беретін болсақ, кондукторларға да тура солай беру қажет. Әрине, формалардың барлығы да бір ауызда мақұлданып бекітілулері керек. Автопарктердің басшылықтары мен әкімдік өкілдері бас қосқан брифингте талқыға түскен тағы бір мәселе тазалыққа арналды. Автобустардың бітпес дауына айналған мәселе бұл жолы да тілшілердің назарынан тыс қалмады. Тіпті отыруға жер кететін жағдайлар да кездеседі дейді тілшілер қауымы. Алайда бұл сауалға да жауап табылды. Әр автобусты кешке жақын жуылады, тазартылады. Сосын ол өзінің жұмысына шығады. Енді оған адам көп кіреді шыны керек. Осылайша Қарағандыда жолаушылар тасымалы саласы ақсап тұр. Мұны қарапайым халық та, билік те растайды. Қараша халық қалағанын жасайтын қоғамдық көлік иелерінің барлық қылығын көтеріп ақ келеді. Жолаушының күнделікті кезігетін бұл түйткілдерін билік қана таратып бермек. Қалайша нендей тәсілмен шаруаны ширату ендігі жерде шенеуніктердің еншісінде. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Ахметовтың бүгінгі сот отырысында мемлекеттік жердің сатылуы жөнінде тағы да сұрақ жауап алынды. Сонымен қатар уақытша изолятордың басшысы Петр Володин сұрақ астында қалды. Өйткені атышулы іске өңірдегі 21 шенді ілігіп, кейбірі қамақта жатыр.
300 томнан асып жығылатын қылмыстық істің бірнеше эпизоды жер телімдеріне қатысты айып. 300 мың теңгеге жер сатып алған Светлана Озерская куәгер ретінде бүгін жауап берді. Мемлекеттік айыптаушылардың сөзінше, Светлана өз жерін күдікті шенінің бірі Шалтақтан сатып алған. Бірақ сотта Светлана онысын мойындамады. Мен ақшаны нотариус арқылы аудардым. Құжаттардың түп нұсқасы мен көшірмесі бар. 3 сағатқа созылған сотта екінші болу уақытша изолятордың басшысы Петр Володин жауап берді. Қылмыстық істе күдіктілерден сұрақ жауап алып, қамаққа алған уақыттары сәйкес келмеуінен күмәнданған қорғаушыға дәлелдеуші ретінде қолжазба келіпті. Мен сол журналды оқыдым. Сіздің сұрақтарыңыз тек сұмағылыққа қатысты емес, бәріне байланысты. Мен сізге не айтарымды да білмеймін. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Ал Қарағанды әуежайында жолаушы Бостонға ұшыруды пышақ қолданып талап еткен. Аэропорт қызметкерлерінен шетелге жеке ұшақпен жеткізуді сұраған азаматтың жасы 30-ға да толмаған. Көпшіліктің тыныштығын алған азамат әуежайдағы қоқан лоққысын кеше түскі сағат 1-лер шамасында бастады. Әуелі жігіт ешкімнің күмәнін келтірмепті. Неге екені белгісіз, пышаққа ұқсас суық қаруын қалтасынан тек жарты сағаттан кейін шығарыпты. Қауіпті жолаушы Бостонға ұшыруды талап еткенін түсіндірмеген. Ақыры әл бермеген бұзақыны бір сағаттан соң ғана 6 адам күштеп тыныштандырыпты. Қазір күдікті тергеу абақтысында, ал оның ішімдік ішпегенін айтқан әуежай қызметкерлерінде азаматтың есірткі қолданған деген күдік бар. Поднялся на второй этаж. Жігіт бір орында ғана тұрып, Бостонға ұшатын ұшақ беріңіздер дегеннен басқа ешқандай сөз айтпады. Әзірге біз есірткі қолданды, немесе психикалық ауытқушылығы бар деп отырмыз. Бірақ нақты себебін сараптама қорытындысы көрсетеді. Ешкім зардап шеккен жоқ. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Облыстық мәслихатта шаһарымызды абаттандыру бойынша аудан әкімдері кезектесіп есеп берді. Октябрь ауданының басшысы Ержан Темірханов та жыл бойы атқарылған жұмыстарын баяндап өтті. Мәслихат депутаттары әкімге сұрақтар қойып, ұсыныс пікірлерін жеткізді. Ержан Темірхановтың мәлімдеуінше, Октябрь ауданында 4 аула мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылықтарды абаттандыруға мемлекеттік сатып алу өткізілген. Биылғы жылы мердігерлік ұйымдар анықталып, комиссия шешім қабылдады. Ағымдағы жылы бюджеттік бағдарламаларды іске асыруға қанша қаржы бөлінген жайында нақты деректер де бар. Благоустройство дворовых территорий 200. Ауылларды абаттандыруға 250 миллион теңге. Оларды қысы жазы ұстап тұруға 80 миллион. Тұрғындарды санитарлық медицинамен қамтамасыз етуге 400 миллион. Восток үштегі жертөлелерді жөндеуге 16,8 миллион теңге бөлінді. Мәслихат депутаттарының пікірінше, Октябрь ауданының елді мекендері қаланың айналасында орналасқан. Сондықтан да олар тұрмыстық және құрылыс қалдықтары аулаларда шашылып жатады. Соңғы көшелерде аялдама жоқ. Онда қоғамдық көліктер бара бермейді. Тұрғын үйлердің ауласында қыстың күні қар басып жатса, көктемде су алып кететін жағдай жиі кездеседі. Күрдегі аула көшелерге ешкім бармайды. Біз ел баратын бергі жағын жөндейміз. Ал ар жағы ескерусіз қала береді. Майғұдықтағы 14-ші ықшам ауданының тұрғындары үнемі шағымданып жатады. Жөндеу жұмыстарын жүргізгенде көзге көрінетін аулаларды ғана емес, халық тұратын барлық аумақты қамту қажет. Депутаттар аудан әкімінің жоспарланған бағдарламаларын қолдап дауыс берді. Алайда кеткен кемшіліктер түзеуге ұсыныс білдірді. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Нұр Отан партиясының ғимаратында серпін 2050 бағдарламасы бойынша білім алып жатқан студенттермен кездесу өткізілді. Айта кету керек, аталмыш білім гранты бойынша қаламыздың жоғары оқу орындарында 2000-ан астам студент оқуға түскен. Түрлі мемлекеттік мекеме өкілдері бас қосқан жиында серпіндіктерге қатысты көкейкесті мәселелер ортаға салынды. Серпін 2050 бағдарламасының басты мақсаттары мен міндеттері ең алдымен бәсекеге қабілетті мықты мамандар даярлау, ауылдағы жастарға қолжетімді сапалы білім беру. Бағдарлама бойынша грант иегерлеріне шәкіртақы, жолақы және жатақхана қызметімен тегін қамтамасыз етілетін болады. Ағымдағы жылы бағдарлама техникалық және ауыл шаруашылық мамандықтарын қамтып отыр. 5000 грант жоғары оқу орындарына, 1200-і колледждерге бөлінген. Қызылордалық Жасұлан Жақыпов та серпін бағдарламасы бойынша оқып жатқан студенттердің бірі. Мемлекеттік бұл грант берілгеннен кейін ешқандай айырмашылығы жоқ. Бұның ерекшеліктері бар. Ерекшеліктері мынау оңтүстік жастардан келген колледж бойынша 3 мезгіл тегін тамақтары және де бару қайту, сол аймақтармен осы аймаққа келу бару қайту жолақылары және шәкіртақылары. Сосын 64 мың теңгедей ақша 3 жылға бір рет киім-кешекке беріледі үкімет тарапынан. Өткені ол жақтың ауа райларына байланысты, өткені оңтүстіктің жастары жылы жерден келгеннен кейін қазіргі таңда бұл 3 жылда бір рет беріледі. Алқалы жиынның ұйытқысы облыстық жастар саясаты жөніндегі басқармасы және жастар бастамашылдығы орталығы болды. Айта кету керек, мәңгілік ел жастары индустрияға серпін 2050 бағдарламасы өткен жылы еліміздегі техникалық мамандықтардың жетіспеушілігін жою үшін елбасының тапсырмасымен қолға алынып, 2050 грант берілген болатын. Ол бойынша ауыл жастарының техникалық білім алып, жұмысқа орналасу мүмкіндігі бар. Бүгінде Қарағанды облысында серпін бағдарламасымен 2000-нан астам студент оқып жатыр. Жастардың техникалық кәсіптік мамандық алуына көмектесу, олар жоғары жалақылы жұмыспен қамтамасыз ету, жастарды адал еңбекпен тәрбиелеудің жолын тауып, Қазақстандағы әлеуметтік жаңғыртудың аса маңызды мәселелерінің бірі. Сондықтан мәңгілік ел жастар индустрияда мемлекеттік бағдарламасы Қазақстан жастарының, оның ішінде оңтүстік аймақ жастарын кең көлемде техникалық кәсіптік білім алуға және тобыр би тәуелсіз отанымыздың аса маңызды индустрияландыру бағдарламасына қатыстыру мен тартуды мақсат ететін жоба. Жалпы бағдарлама халқы тығыз орналасқан еліміздің оңтүстік аймақтарындағы жастарды кадр жетіспеушілігін бастан кешіріп отырған Қазақстанның шығыс, солтүстік және батыс өңірлерінде оқытып жұмысқа орналастыру. Қазіргі таңда сұранысқа ие мамандықтардың көпшілігін колледждер дайындап келеді. Мысалы, Тау-кен технологиясы, теміржол, байланыс, көлік және коммуникация секілді өзге де салалар бар. Елімізде қазір автомобиль зауыттары көптеп ашылуда. Осы зауыттарда колледж түлектері көлік құрастырушылар болып жұмысқа орналасады. Меруерт Балкиева, Төлеген Рашидов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алаяқтық іс-әрекеттері үшін қамауға алынған жоғары шенді полиция қызметкерлерінің жиған тергендері тәркіленді. Қазбек би аудандық соты облыстық әкімшілік полициясы басқармасы басшысының орынбасары Ерғабыл Жүкенов пен ішкі істер департаменті жол патрульдік полиция батальонының командирі Айтбай Сыздықовтың мүліктерін тәркілеу туралы шешім шығарды. Мәлім болғандай, алаяқтық әрекетімен ұсталған қызметкерлер 55 мың доллар көлемінде залал келтірген. Мемлекеттік айыптаушы екі күдіктінің баспаналары мен жер телімдерін тәркілеуді сұраған. Судья прокурорлардың талабын қанағаттандырды. Қазбек би аудандық сотының 7 қазандағы шешімімен Ерғабыл Жүкеновтің пәтерін және Айтбай Сыздықовтың баспанасы мен жер телімі түріндегі мүліктерін тәркілеу туралы сұраныс қанағаттандырылды. Жүкеновтің жер телімін тәркілеу бойынша өтініш қабылданған жоқ. Қаламыздағы Жасыл ел жасағы биылғы жылғы маусымды қорытындылады. Студенттер мен жоғары сынып оқушыларынан құрылған еңбек жасағы жаз күндері түрлі жұмыстарды атқарды. Қаламызды абаттандыруға атсалысып, көшеттер отырғызды, ардагерлерге көмектесті. Енді жабылу салтанатында жылдағы дәстүр бойынша спорттық сайыстар ұйымдастырылды. Жасыл ел еңбек жасағының құрылғанына 11 жыл болғанымен ресми түрде 2005 жылы бекітілген. Енді 10 жылдық мерейтойы да салтанат түрде аталып өтті. Биылғы жылы еңбек жасағына 250 адам жұмылдырылған. Мирас Хайруллаев оқуының құрал жабдығын өз еңбегімен тапқан. Осы айдың ішінде мен өзімді сабаққа деген еңбек құралдарымен қамтамасыз ету ретінде, сосын ата-анама көмектесу ретінде осы жерде жұмыс істедім. Осы жерде мен тамаша деген балалармен таныстым, көп елдерді көрдім, таныстым, жаңадан адамдар, жаңадан күн басталды. Менің қазіргі мақсатым қаланы тазалықта сақтау болды, біздің отрядымыздың басты мақсаты. Әзір келесі жылы да жалғастыра береміз осы мақсатты. Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен 3 жыл қатарынан тазалық кубогы турнирі өткізілуде. Онда мектеп оқушылары мен студенттер командаларға бөлініп, бір аумақты тазалап сайысады. Шаһарымызда жастардың көмегімен 2500 гектар жер өңделіп, 300 мыңнан астам ағаш отырғызылды. Бүгінде біз 11-ші еңбек маусымының жабылу салтанатын өткізіп жатырмыз.
аталмыш іс-шара спорттық эстафета ретінде өткізіледі. Іс-шара барысында осы маусымды ұйымдастыруға өзіндік үлесін қосқан жұмыс берушілер, сонымен қатар жасыл елдің қатарында белсенді жұмыс істеген жас қарағандылықтар марапатталады. Жиын соңында эстафеталық ойындар ойнатылды. Барлық белсенді қатысушылар мен жарыс жеңімпаздары марапатталып, бағалы сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында Гоголь атындағы облыстық кітапхана ашық есік күнін өткізуде. Акция аясында қала тұрғындары мен мектеп оқушылары аталған мекеменің жұмысымен танысып, өздеріне қажетті кітаптарын ала алды. Кітапханаға келген оқушының бірі Бауыржан Байсейітов. 11-ші сынып оқушысы мұндай шаралар жиі өткізіліп тұрса, жастардың кітапқа деген құмарлығын арттыруға болады дейді. Биылғы жылы мектеп бітіретін ол ұлттық бірыңғай тестілеуде жақсы нәтиже көрсету үшін қажетті әдебиеттерді алуға келіпті. Кітапханаға өте жиі келем, өйткені мен өз кітаптарымды аламын, мысалы, энциклопедия болса, өйткені қазір ентіге дайындық болып жатыр, сондықтан мен кітапханаға жиі келем. Кітапхананың қызметін таныстыруды мақсат еткен мамандар ашық есік күн аясында оқырмандарды тарту үшін кітап көрмелерін, зияткерлік танымдық ойындар мен викториналар өткізді. Мәдени орынды таныстыру кезінде кітапхана тарихынан сыр шертетін бейнеролик те көрсетілді. Кітапханаға оқырмандар аз келеді. Өйткені мына ғаламтор желісі бар. Бірақ дегенмен кітапты оқу құндылығы әлі жойылған жоқ. Соны ескере отырып, біздің кітапхана жыл сайын осындай ашық есік күнін ұйымдастырады. Өйткені бірінші рет келген адам кітапханаға кітапты көріп, кітаппен қалай жұмыс істеу мәселесін көргеннен кейін екінші рет қайтып келеді деген біз ойдамыз. Мұнымен қоса оқырмандар арасындағы байланысты орнату үшін күзгі буккроссинг акциясы да қолға алынған. Яғни кез келген тілек білдіруші еркін кітап айырбасын жасауға мүмкіндік алады. Ал кешірім апталығы аясында кітапты қайтару мерзімін кешіктіріп жүргендер айыптау шараларынсыз ақ тапсыруға мүмкіндік алды. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар жаңалықтарымыздың топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.